Ассаламу алейкум, назарларыңызға экономика бағдарламасының кезекті санын ұсынамыз. Эфирде Бауыржан Бақытбекұлы. Алдымен аңдатпа. Ашық аспан режимі. Жаңа жүйе кімдерге және қай әуежайларда қол жетімді болады? Бір жылда 31 миллиард теңге үнемделеді. Мектеп тапшылығын шешуге бизнесте бел шешіп кірісті. Ең үздік зейнетақы жүйесі. Сарапшылар жаһандық рейтинг түзді. Алдағы 10 минутта рет-ретімен тоқталамыз. Арнамыздан алыстамаңыз. Жекеменшік мектептердің есебінен мемлекет қазынаның миллиардтаған қаржысын үнемдейді. Бұл туралы білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Биылғы қаңтар айынан бастап 98 жекеменшік мектеп жан басына қаржыландыру қағидаты бойынша мемлекеттік тапсырыс алған. Осы аралықта елімізде 47 жекеменшік мектеп ашылды. Жыл соңына дейін тағы осындай 13 жаңа мектеп игілікке беріледі. Тек осы жылдың өзінде жекеменшік мектептердің саны 121-ден 181-ге дейін, яғни 50%-ке артқан. Сөйтіп қосымша 18 мыңнан астам орын пайда болды. Бұл жаңашылдық бір жылда мемлекеттің 31 миллиард теңгесін үнемдеуге мүмкіндік бермек. Жалпы жыл өткен сайын оқушылар қатары артып келеді. Айталық, биыл бірінші сынып оқушылары бір демде 20 мың артқан. Қозғалтқышының көлемі кішкентай көліктерді салықтан босату ұсынылды. Энергетика министрі Қанат Бозымбаевтың айтуынша, биыл бензин акциздерін көтеру туралы жоспар жоқ. Мемлекет ондай шешім қабылдаған жағдайда алдымен шағын көлік иелерін көлік салығынан босату керек дейді ведомство басшысы. Бұл жерде шағын көлік деп қозғалтқышының көлемі 3 литрге дейінгі автомобильдер айтылып отыр. Бұл жанармай қымбаттаған жағдайда әлеуметтік жағдайы төмен отбасылар үшін көп көрім көмек болайын деп тұр. Бұған дейін ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов елімізде бензин акциздерін 10 теңгеге қымбаттату туралы бастама көтерілгендігін хабарлаған. Melbourne Mercer Global Pensions Index агенттігі әлемдегі үздік зейнетақы жүйелерінің рейтингін түзді. Тізімнің басында Нидерланд, Дания және Австралия елдер тұр. Зерттеу авторлары ұзын ырғасы 37 мемлекеттің зейнетақы жүйесіне талдау жүргізген. Бұл елдерде әлем халқының 63% тұрады екен. Агенттік мамандары зерттеу кезінде зейнетақы жүйелерін А-дан Д тобына дейінгі 4 топқа бөліп қарастырған. Б деген бірінші санаттағы топқа 80 балдан жоғары жинаған. Дәлірек айтсақ, 81 және 80.13 балл алған Нидерланды мен Дания мемлекеттер ғана жатқызылған. Одан кейінгі Б плюс тобына 75.13 балл мен бір ғана Австралия мемлекеті жайғасты. Қазақстанның бірқатар әуежайларында ашық аспан режимі енгізіледі. Сөйтіп еліміздің өңірлеріне, дәлірек айтсақ, облыс орталықтарына шетелдік әуе компанияларда ұша бастайды. Естеріңізде болса, мұндай режим 2017 жылдан бері елордада жұмыс істеп тұр. Содан бері отандық және шетелдік авиатасымалдаушылар Токио, Варшава, Будапешт және Хельсинки секілді 19 бағыт бойынша жаңа рейстер ашқан. Тың жүйе аймақтар үшін қаншалықты тиімді болмақ? Жалпы ондағы әуежайлар ашық аспан режиміне дайын ба? Бүгінгі бағдарламада әңгіме оны осы төңіректе болады. Ашық аспан режимін біздің билік Экспо 2017 халықаралық көрмесі қарсаңында енгізген. Елордада пилоттық режимде. Сол кезде шетелдік авиакомпаниялардың аптасына 7 рейске дейін ұшуына рұқсат беріліп, барлық шектеулер алынып тасталған. Бұл жаңашылдық бірден тиімділігін көрсетті. Сөйтіп үкімет оны көрме аяқталған соңда өзгерсіз қалдыруды ұйғарды. 2017 жылдың қаңтарынан бері елордадан халықаралық бағыттарда жаңа рейстер ашылып, қолданыстағыларының біразы ұшу жиілігін арттырды. За счет ведения пилотного проекта к нам пришли. Пилоттық режим қолданысқа енгізілген соң біздің нарыққа көптеген шетелдік авиатасымалдаушы келді. Олар әлі күнге Қазақстанға рейстер орындап, ұшу желіктерін артырып келеді. Жаңа пункттер қосқандары да бар. Енді туристік әлеуетті артыру үшін ел өңірлеріне де осы режимді қолдануға бел будық. Бұл туризмнен бөлек транзиттік тасымалды арттырып, аймақтардың әуежайларын дамытуға сеп болады. Развивать именно аэропорты в регионах.
Әлгінде шет жағасын айтып қалдық. Ашық аспан режимі шетелдік авиакомпаниялардың отандық әуежайларға рейстер жасауына рұқсат береді. Айталық, еркіндіктің 5-ші сатысы деген бар. Ол, екі ел арасында еркін ұшып, 3-ші елдерге бет алған жолаушыларды алып, жүктеуге құқық береді. Ал 7-ші саты авиатасымалдаушыға өз еліне соқпай-ақ, екі шет мемлекет арасында шуға мүмкіндік ұсынады. Это касается... Ашық аспан режимі енгізілу үшін әуежайлардың жолаушылар, терминалдар мен ұшу-қону жолақтары талапқа сай болуы тиіс. Арнайы техникасының бар жоғы қаперге алынады. Өйткені OpenSky жүйесіне қосылған әуежайларда шетелдік ұшақтарға да қызмет көрсетіледі. Өкінішке қарай елімізде арнайы техникасын жаңғыртуға да мүмкіндігі жоқ әуежайлар бар. Олар Петропавл, Көкшетау, Балқаш, Жезқазған, Семей және Талдықорған әуежайлары. Қазған, Семипалатинск, Талдықорған. Осы жылдың 8 айында ел ішінде 5 миллион 600 000 жолаушы әуе тасымалын пайдаланған. Бұл былтырғы осы кезеңмен салыстырғанда 1,8%-ке көп. Ал соңғы 7 жылда транзиттік жолаушы тасымалы 45 есе артқан. ИКАО-ның стандарттарына сәйкес Қазақстан ТМД елдері арасында ұшу қауіпсіздігі бойынша 2-ші орында. Көрсеткіші 74%. Әуежайлардың қауіпсіздігі 83%-ке тең. Бірақ шетелдік авиатасымалдаушыларды тарту үшін бұл көрсеткіште аздық етеді дейді сала мамандары. На сегодняшний день государством ведется планомерная работа. Бүгінде мемлекет кезең-кезеңімен әуежайлардың инфрақұрылымын жақсарту жұмыстарын жүзеге асырып жатыр. Мәселен, егемендік алғалы ел ішіндегі 16 әуежай азаматтық авиация халықаралық ұйымының талаптарына бейімделді. Бұл әуежайлардың ұшу-қону жолақтарына қайта жасақталды. Ашық аспан режимі енгізілсе, бұдан жолаушылардың да ұтары көп. Аңғайлы бағыттар ашылуы мүмкін, сосын бәсеке артып билет бағасы төмендейді дегенге үміт басым. Шыны керек, біздегі азаматтық авиацияда ұшу бағасының қымбаттығы өзекті мәселенің бірі. Сала мамандары қымбатшылдыққа жолаушылардың аздығы және авиаотының қымбаттығын желеу етіп жүр. Мы ожидаем, что жаңа жүйе енгізілген соң Қазақстанға рейс жасайтын халықаралық тасымалдаушылардың қатары артады деген үміттеміз. Сөйтіп, ішкі нарықта бәсеке артуы тиіс. Бұл өз кезегінде тарифтердің төмендеуіне оң әсер етеді. Қазір Қазақстаннан әлемнің 26 еліне тікелей рейстер ашылған. 29 авиакомпания 99 халықаралық бағыт бойынша біздің елге рейстер орындайды. Алайда қол қойылған қаралып жатқан келісімдер бұдан әлдеқайда көп. Нақтырақ айтсақ, мұндай 60-қа жуық меморандум бар. Солардың негізінде елімізге жаңа халықаралық тасымалдаушылар келуі әбден мүмкін. Республикамыз бойынша 16 ұшу-қону жолағы жаңғыртылып, 13 терминал жаңа кейіпке енді. Ал ең жас облыс орталығы Түркістанда әуежай енді бой көтеріп жатыр. Ұшу-қону жолақтарын жаңғырту заманауи әуе кемелерін қондыруға мүмкіндік береді. Әуежайларымызды халықаралық талаптарға бейімдесек, ірілі ұсақты ұшақтарды туман секілді күрделі метеорологиялық жағдайларда оп-оңай қабылдай алатын боламыз. Қазір Қостанайдағы әуежайда жұмыс қызу, жыл соңына дейін ондағы жөндеу жұмыстары аяқталуы тиіс. Жақын күндері Өскеменнің әуежайында жаңғырту аяқталады. Ближайшее время аэропорт Өскеменнагорск. Жоғарыда айтылғандардан бөлек қазақстандық тасымалдаушылар жақын жылдары Шанхай, Сингапур және Нью-Йорк бағыттарына тікелей рейстер ашады деп күтілуде. Естеріңізде болса, авиабилеттердің қымбаттығын ел президенті де сынға алған Қасым Жомарт Тоқаев отандық авиатасымалдаушының басым бағыттар бойынша ұсынатын бағасы Еуропа елдерімен салыстырғанда 30%-ке дейін қымбат екендігін айтып, мәселені зерттеп зерделеуді тапсырған. Жаңа жүйе осы ұшу бағасын төмендетеді дегенге сенім мол. Айта кетейік, ашық аспан режимі Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент, Өскемен, Павлодар, Көкшетау, Тараз, Петропавл және Семей әуежайларына енгізіледі. Жоспар бойынша шетелдік авиатасымалдаушыларға ұшу еркіндігінің 5-ші сатысы ұсынылады.
Эфирде экономика бағдарламасы болды. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.